Милиция қызматкерлерден тұрақжай комплексінде 3 үй салынады. Жалпысынан 180 батырлы үй құру мерчемделді. Үйлер Көкчардағы мектептің жанында жайғашқан. План бойынша тұрақжайдың алдында бала бақша, аянчасы менен чоғу және сергек жашау үшін спорт залдар құрылады. Пайдалы түптеліп жатқан бұл тұрақжай 2015 жылы бүтіп, ошол эле жылы қайра милиция қызматкерлеріне беріледі. Бұл жақта бір жана екі бөлмелі батырлер салынады. Жылдың аяғына чейін 6-7 үй құру мерчемделді. Мұндай тұрақжайлар Ош менен Баткенде дағы салынады. Біздің президентіміз өзі жеке көзімелдің алу ақырық уақытта қорғау органдары күш түзіміндегі министрліктер үшін тұрақжайлар құрылып жатады. Ішкі істер министрлігіне, қорғау министрлігіне, шекара қызматына. Акыркы жолу милиция үчүн 2005 жылы үй курулган. Бирок анда батирлерди бөлүштүрүүдө бармак бастым болгону айтылып жүрөт. Колуна үй курууга уруксат китепчесин көтөргөн Мелис Турганбаев бул жолу андай болбойт деп ишендирет. Очередь бар, ошолдун бардыгын карап туруп анан деген бөлүштүрүү болот бул жерде. Мен өзүм аябай көзөмөлгө алам бул жагы. Милиция кызматкерлеринин 70% турак жайга муктаж. Кийинки жылы Нарын, Ысык Көл, Талас облустарына дагы ушундай үйлөрдү куруу мерчемделди. Гүлнара Касымбекова, Тимур Садыгалиев, Коомдук 1-канал.